солтүстік қазақстан облысында құтыру ауруынан 2 жасар бала көз жұмды. Сайрам ауданына қарасты Қарабастау ауылында тұратын бұл бүлдіршінді осыдан бір ай бұрын қаңғыбас ит қауып алған. Ата-анасы перзентін бірден облыстық балалар ауруханасына алып келеді. Ондағы дәрігерлер баланың бетіндегі жыртылған теріні тігіп алғашқы медициналық көмек көрсетеді. Мұнан соң науқас амбулаториялық және хирургиялық жарақаттар орталығында бір аптадан астам уақыт жатып ем қабылдайды. Алайда жасалған ем-домның барлығы да нәтижесіз болып шықты. Дәрігерлер науқастың қайтыс болуына іріңді менингит және мидың қабынуы себеп болды деген қорытынды жасап отыр. Осы қайғылы жағдайды қоса есептегенде биыл оңтүстікте 4-ші адам құтырудан көз жұмған. Мұрын ауыз аймағында қан тамырлар тікелей миға кетеді. Сондықтан ол бет аймағында тем более өте терең үлкен жара болды. Жануар құтырған жануардың сілекейімен ана миға жету үшін оған тәуліктің керек емес, ол сағаттың ішінде жетіп қалған қажет. Дайын антителаны организмі салып бергеннің өзінде біздің онда үлгермегеніміз.